10 тамызға арналған жұлдыз жорамал. Тоқта, мүмкіндік болса, бүгінгі күні барынша физикалық белсенділік танытып, жалғыз емес, топтық жұмыс істеуге тырысыңыз. Осының арқасында көңіл-күйіңіз біршама көтеріңкі болып, жаңа достар табуға да мүмкіндік болады. Жалпы алғанда, ширақ толқыларға спорттың бір түрін таңдап, үнемі сонымен шұғылдану жақсы шешім болады. Торпақ, күннің алғашқы жартысында сіздің өміріңізге әсер ететін қызықты күтпеген оқиғалар орын алуы мүмкін. Бұл өзгерістерден еш қорықпаңыз. Сіз барынша адамдармен жақсы тіл табысып, әңгімеге икемдірек бола сөзсіз. Егіздер, бүгінгі күнді мүмкіндік болып жатса, отбасыңызбен белсенді демалысқа арнағаныңыз дұрысырақ болмақ. Бұл кейінгі кезде аса жақсы болмай жүрген қарым-қатынастарды ретке келтіріп, жақындарыңызбен барынша ашық болуға мүмкіндік береді. Шаян, бүгінгі күні сіздің күшіңіз де, энергияңыз да өз бабында болмақ. Десе де, бүгінгі күні өз денсаулығыңызға пайдасын тигізетін процедуралар жасауға кеңес береміз. Себебі, алдағы күндері орын алатын жағдайларға сақадай сай болу үшін, қазіргі уақытта жақсылап тынығып алуыңыз керек. Арыстан, белсенділікті арттыру үшін жүгіру немесе жаяу серуендеу жақсы көмектеседі. Арыстандар да өзге де жер белгісі секілді бүгінгі күні жалғыз қалып, ойын ретке келтіріп тынығулар керек. Бекеш, бүгінгі күні жағымсыз жағдайлар орын ала қоймайды. Сол себепті, бұл күннің қалай өтуі тек өзіңізге байланысты. Егер жеке өміріңізде қандай да бір қиындықтар орын алып жатса, төзімдірек болып, барлығының өз ауанымен болуына мүмкіндік беріңіз. Таразы, шаруаларға кірісу үшін алдымен өзіңізді рухани тұрғыда дайындап алуыңыз керек. Барлығын сәтті жасауға күшіңіз де шамаңызда жетеді. Тек бос нәрселерге бола уақыт шығындамаңыз. Маңызды шаруаларыңызды бірінші орынға қойып, бос сөйлесулер мен талқылауларға уақыт жоғалтпаңыз. Саршаян, ауыр физикалық жұмыстар сіздің денсаулығыңызға кері әсерін беруі мүмкін. Сол себепті жұмыс жасау барысында асыра сілтеуші болмаңыз. Бұл күні сізге спорттың өзі де біршама мәселелер әкелуі мүмкін. Сондықтан да тек бет келбетіңізбен психологиялық жағдайыңызға күтім жасағаныңыз дұрыс болмақ. Мерген, жас үлкен туысыңыздың кеңестері мәселеңіздің шешілуіне көп көмегін беруі мүмкін. Әсіресе, отбасыңыздағы мәселелерді шешу барысында тәжірибелі туыстардың ақыл кеңес қажет. Ұрыс жағдайынан аулақ болып, өзгелерге барынша түсіністік танытыңыз. Тәуешкі, бір қызығы бүгін сіздің көңіл-күйіңіз ауа райына тікелей қатысты болады. Десе де, позитивті көңіл-күйде болуға барынша тырысқаныңыз жөн. Егер қандай да бір конфликті жағдайлар орын алған болса, жалғыз қалып, барлығына қайтадан ойша көз жүгіртіп шығыңыз. Сонда ғана кімнің дұрыс, кімнің бұрыс болғанын түсінесіз. Суқойғыш, бұл күні сізді қонаққа шақырып жатса, бас тартуға кеңес береміз. Суқойғыштардың да бұл күні көпшілікпен болатын жерлерде көңіл-күйі лезде құбылып кетуі мүмкін. Сондықтан да мүмкіндік болғанша жалғыз қалуға тырысыңыз. Балықтар, күн жеңіл болмайды. Бұл атқару керек жұмыстың көптігіне байланысты. Барлық жағдайда да сабырлық сақтап, ашуға бой алдырмауға тырысыңыз. Сонда ғана кешкі уақытта жақсылап тынығуға мүмкіндік болады. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.